Холодильниктің ішіндегі жағымсыз иістен арылатын боламыз. Ол үшін бізге судың ішіне бір шай қасық содамызды саламыз. Одан кейін тряпкамызбенен холодильниктің ішінің барлық жерін сүртеміз. Бұл әдіспенен холодильниктің ішінің жағымсыз иісін кетіреміз және әйнектері жылтырап қалатын болады. Одан кейін ішінен шыққан заттардың барлығын жуып шығамыз. Мен сәбізді жуып және алмалардың барлығын жуып ішіне қайтадан салып қоямын. Көріп тұрғандарыңыздай холодильниктің іші тап-таза әрі жинақы болып шығады. Енді бұл холодильниктің ішін толтыру ғана қалды. Үйдегі барлық шыны ыдыстардың барлығын жинап, іші сыртына фиберліктің плита жуатынын жағып қойған болатынмын. Іші сырты әдемі болып жылтырап қалды. Енді босап тұрған холодильникті толтыру ғана қалды. Жолдасым магазиннен барып, үйге қажетті балалар жейтін азық-түліктердің барлығын алып келіп қойды. Бала кезімізде қарнымыз ашса, нанға сары майды жағып, өз қарнымызды өзіміз тойдырып жүре беретін едік. Қазіргі балаларға холодильник толып тұрса да, еш нәрсе де жоқ деп холодильникті жауып кетеді. Айтпақшы, Алматы қаласының тұрғындары үшін Чокориадым қосымшасында менің жап-жаңа промокодымды ұсынбақшымын. Ол үшін сіз бірінші 4000 теңгелік заказға 2000 теңге скидка алатын боласыз, ал екінші повторный заказ үшін 4000 теңгелік заказға 1000 теңге скидка алатын боласыз.